Келесі жылдан бастап, аудан әкімдерін халық сайлайды. Бұндай үрдіс билік пен бұқараның қоян-қолтық жұмыс істеуіне мүмкіндік бермек. Павлодарда әкімдердің форумы ұйымдастырылды. Шараға Аманат партиясы мұрындық болған. Жиынға ауыл, аудан, қалалардың және аймақ әкімі қатысты. Мақсат әкімдердің жұмыс істеу дағдысын қалыптастыру, өзара тәжірибе алмасу. Форумда ауыл аймақтардағы өзекті мәселелер де көтерілді. Келесі жылдан бастап, бізде барлық жерде аудандар әкімдері тікелей сайланатын болады. Аманат партия үшін ауылдық аймақтарды дамыту ол жаңағы басты бағыттардың бірі. Біздің жер аманаты, ауыл аманаты және қарасыз қоғам сияқты жобаларымыз осы бағыттарға арналған. Бізге ең бір қажет нәрсе деп ойлаймын, түгел барлық ауылдық әкімдерде бізде өзімізде әкімдікте техника жоқ. Ауылға ең керек нәрсе осы техника. Бұрындар енді бір коммунарный бір тракторлар болатын техникалар. Қазір ондайлар жоқ. Сондықтан осы мәселе жөнінде көмек болса, әрине осы шешілсе керемет болар еді.